Ассалам алейкум, қадірлі көрермен, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбыл және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпылтық референдум биылғы 6 қазанда өтеді. Мұны мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында мәлімдеді. Тиісті жарлыққа бүгін қол қойылады. Президент алдағы референдум кең ауқымды жалпылтық диалогтың тағы бір айқын көрінісі болмақ деді. Әрі осындай қадамдар арқылы жаңа қоғамдық саяси мәдениеттің негізін қаланатынын жеткізді. Қазір дамыған және дамушы 30 мемлекетте 200-ге жуық атом электр станциясы жұмыс істеп тұр. Қазақстанның да экономикасы күн өткен сайын мол энергияны қажет етеді. Мұндай сұранысты атом энергетикасы қамтамасыз ете алады, деді президент. Біздің елімізде мына өнеркәсіп дамып жатыр, ауыл шаруашылық дамып жатыр, сондықтан энергия жетпейді. Бұл жаңа энергияның көзі болып табылады, өте маңызды. Ел өміріндегі әрбір маңызды қадам шыршылықпен бірлесіп жасалуы тиіс. Атом электр станциясы туралы референдумға қатысты да дәл солай болу керек. Былтыр мен бұл мәселе бойынша өз пікірімді айттым, яғни референдумның тақырыбының қоғам талқысына түскен бір жыл болды. Бұл азаматтарымыздың жан-жақты ойланып салмақты шешім қабылуына жеткілікті мерзім деп ойлаймын. Сондықтан мен үкіметтің ұсынысын қолдаймын, деді мемлекет басшысы. Ал былтырдан бері қаралып жатқан жаңа салық кодексін сапалы әзірлеу үшін оны қабылдау мерзімін келесі жылға ауыстыруға болады, деді мемлекет басшысы. Жеке табыс салығының мөлшерлемесін азаматтардың кірісіне қарай дифференциялау қажеттігін де қайта тапсырды. Әрі салықтық әкімшілендіру үстінде жазалау тәсілінен де бас тартқан абзал екенін айтты. Тіпті салық берешегі шектен асып кетсе де борышкердің банктегі есепшотын толық бұғаттамау қажет, деді. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында келесі 2025 жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялады. Осы уақыт ішінде техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажет. Әрі біз жұмысшы мамандықтарын дәріптеу арқылы қоғамда еңбекқор және нағыз маман болу идеясын насихаттаймыз, деді президент. Яғни қоғамда еңбекқорлық, кәсібилік сияқты қасиеттер өте жоғары бағалануы тиіс. Депутаттар да өз кәсібін жетік меңгерген мамандар ұлт сапасын арттыра түседі, дейді. Біз үшін өте маңызды, және де осы жұмысшылардың мәртебесін көтеру, ол деген бүкіл еліміздің ертең өнеркәсібіне, ауыл шаруашылығымызға барлығына үлкен әсер ететінін сенеміз. Сондай-ақ президент бұдан былай мектептерде және жоғары оқу орындарында қаржылық сауаттылық негіздері оқытылатынын айтты. Өйткені цифрлық технологиялардың дамуымен қатар алаяқтық деректері де көп тіркеліп жатыр. Сондықтан қазір қаржы және экономика негіздерін білу, қарапайым цифрлық дағдыларды меңгеру аса маңызды болып тұр. Бұл азаматтарымыздың әртүрлі алаяқтардың құрығына түсіп қалмауына мүмкіндік береді, деді мемлекет басшысы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бүгінгі бастамалары оның бұған дейінгі жолдауларының және сайлау алдындағы бағдарламасынан бастау алған реформаларды одан әрі дамытуға арналды. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин президенттің Қазақстан халқына жолдауына қатысты пікір білдірді. Мемлекет басшысы өз сөзінде азаматтардың тұрмысын жақсартуды көздейтін жүйелі экономикалық өзгерістерге баса назар аударды. Президент атап өткен барлық 9 басымдық мемлекеттік саясатты дәл осы міндетті орындауға жұмылдырады. Жолдауда 100-ге жуық түрлі бастамалар, ұсыныстар және тапсырмалар бар. Мысалы, салық жүйесін мұқият ойластыра отырып қайта жіктеу, шағын және орта бизнесті қолдауға арналған шаралар топтамасын оңтайландыру, ауыл шаруашылығы өнеркәсіп үшін қолжетімді несие беру, әділ әрі тиімді тариф саясатын жүргізу, көлік инфрақұрылымын жаңғырту, білікті мамандар даярлау, жасанды интеллектін дамыту және жаппай цифрландыру, азаматтардың қауіпсіздігін жан-жақты қамтамасыз ету сияқты басымдықтарды айрықша атап өтуге болады. Президент қоғамда бір жыл бойы талқыланып жатқан атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты референдумды өткізу күнін белгіледі. Бұл референдум халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының және әділетті Қазақстан идеясының жүзеге асырылып жатқан тағы бір айқын дәлелі, деді мемлекеттік кеңесші.
Бұдан былай аудан және облыстық маңыз бар қалалардың әкімдері тікелей сайлау арқылығына қызметке келеді. Жолдаудағы басты жаңалықтардың бірі саяси реформалау қатысты болды. Ауыл әкімдерін тікелей сайлау жүйесі 3 жыл бұрын енгізілген еді. Батыс Қазақстанда тек 2021 жылы 40-тан астам ауыл әкімі сайланды. Былтыр 3 аудан әкімі халық таңдауы арқылы билікке келді. Облыстық маңызы бар Орал қаласы әкімінің де сайлауы болуы мүмкін. Президент келер жылдан бастап жаңа жүйеге бір жола көшетімізді мәлімдеді. Саясаттанушылар бұл шешімді елді демократияландыру бағытындағы маңызды қадам деп санайды. Біз өзіміз қызығатын аса ірі демократиялық мемлекеттердің барлығында жергілікті өзін өзі басқару деген бар. Яғни жаңағы әкімдер олардың енді губернатор, мэр дейді ғой, олардың барлығын тікелей халық сайлайды. Міне осы жүйеге Қазақстан бірте-бірте көшіп келе жатыр. Енді бірте-бірте көшкен ол да дұрыс, өйткені саяси реформа ол әрқашанда эволюциялық дамуды талап ететін сала. Саяси реформаларда асығуға болмайды. Өзгеде ақпар, бүгін ел аумағындағы барлық мектепте сабақ басталды. Менің отаным Қазақстан тақырыбындағы республикалық сынып сағаты өтті. Жаңа оқу жылында Астанадағы номер 30-шы мектеп гимназиясында жаңартылған бір тұтас тәрбие бағдарламасына сәйкес бастауыш сыныптарда жаңа әдістемелік құрал бойынша сабақтар өтеді. Оқулық бірнеше пәннің жиынтығы ол шәкірттерге рухани, адамгершілік қасиеттерден бөлек жауапкершілік пен патриоттық тәрбиені дамытуға бағытталған. 4-ші В сыныбында Самұрық-Жан әлемді таниды деген жобаға қатысу мүмкіндігі пайда болып отыр. Бұл енді Қасым Жомарт Кемелұлының біртұтас бағдарламасы арқылы жаңағы енгізілген. Бұл біздің осы бүлдіршіндерді, оқушыларды ұлттық құндылыққа, өз елінің тарихын білуге үйретеді. Жамбылда жайлым мектеп ұлттық жобасы аясында салынған алғашқы білім ошағы пайдалануға берілді. Байзақ ауданының орталығы Саркемер ауылында бой көтерген ғимарат 600 балаға арналған. Білім күнінде балалар игілігіне берілген мектепте алғашқы қоңырау соғылды. Осылайша аймақтағы алғашқы жайлы мектептің бірі есігін айқара ашты. 525 бала жаңа мектепке қадам басты. Бұған дейін ата-аналарды алысқа қатынайтын балалар үшін алаңдайтын. Өйткен өзге мектептер аудан орталығының шетінде орналасқан. Дәл осы жерге мектеп қажет еді. Өйткені біздің балаларымыз алыс жердегі номері бірінші мектеп гимназия мен Ғани Мұратбаев атындағы гимназияға барып оқитын. Дәл керек кезде менің балам биыл бірінші сыныпқа барды. Мен баламның осы жаңа жайлы мектепте оқығанына қуаныштымын. Жаңа білім ұясына барған шәкірттердің шаттығында шек жоқ. Мектеп базасы балаларға қажетті барлық құралдармен қамтылған. Ғимаратта 35 оқу бөлмесі, 2 спортзал, 2 компьютер кабинеті, мәжіліс залы, кітапхана және асхана бар. Барлығы жайлы екен, өте жаңа екен. Біз осындай мектепте болашақтың маманы боламыз деген өте мықты білім аламыз деген ойдамыз. Президенттің тікелей тапсырмасымен жүзеге асып жатқан жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында Жамбылда жалпы 12 мектеп салынады. Оның 6-ауының құрылысы биыл жыл соңына дейін аяқталмақ. Осы ретте облысымызда ағымдағы жылы 41 білім нысанының құрылысы жоспарланып отыр. Жыл соңына дейін 18 мектептің құрылысын аяқтау көздеп отырмыз. Сондай-ақ биыл облыс бойынша 10 мектепте күрделі, ал 96-сында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Мектептерді материалдық техникалық жабдықтармен қамтамасыз етуге 1,9 миллиард теңге қаржы қаралған. Данияр Әлімқұл, Ғани Айдарқұл, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы. Қазақстан темір жолшылар құрамасы мемлекеттік қызметкерлер арасында өткен шағын футболдан жеңімпаз атанды. Кеше елордада қызметке футбол турнирінен Қазақстан чемпионаты аяқталды. Турнирдің финалдық матчы ҚТШ мен Ішкі істер министрлігінің полиция департаменті арасында өтті. Темір жолшылар қарсыластарын 4-3 есебімен басым түсіп жеңіске жетті. Айта кетейік, қызметкап шағын футбол турнирі құрылғаннан бері 6-ші рет өтіп жатыр. Шара Конституция күніне орай ұйымдастырылды. 2018 жылдан бастап мемлекет қызметшілерінің арасында мынандай спорт шараларды ұйымдастырып жүрміз. Тек қана футбол емес, волейбол, шахмат, жаңа басқа да нелер шаралар өтіп жатыр. Бүгінгі Қазақстан чемпионатында 20 команда әртүрлі өнерден келіп қатысып жатыр. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.